Енді елде болған төтенше оқиғаларға ойыссақ, Ақтөбеден жайсыз хабар. Облыс орталығында орналасқан хром қосындылары зауытында апат болып, 4 жұмысшы қаза тапты. Оқиғаның мән-жайын бізбен телефон арқылы байланысқа шыққалы тұрған осы өңірдегі тілшіміз Жақсыбек Кемалдан сұрап білсек. Жақсыбек, қайырлы кеш. Жалпы оқиға қалай болған, толығырақ ақпарат берсеңіз. Қайырлы кеш, Армангүл. Оқиға бүгін түс мезгілінде зауыттың 4-ші цехында болған. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше 50 текше метрлік бөшеге тазалау жұмыстарын жүргізу үшін алдымен бір жұмысшы, оның артынша тағы 3 адам кірген. Сол сәтте қауіпсіздік талаптарының сақталмау салдарынан қатты қысым мен ыстық болып атқылаған деген мәлімет бар. Оқиға орнында өкінішке орай олардың 4-еуі де қаза тапты, тағы 2 адам ауыр жарақат алған. Олар облыстық жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Жақсыбек, жалпы оқиғаның себебі белгілі ме? Оқиғаның нақты себебі әзірге белгісіз. Қазір ол жерде полиция департаментінің тергеу тобы мен төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жұмыс істеп жатыр. Аталған факты бойынша абайсыздық және одан да көп адамның өліміне әкеп соққан қауіпсіздік техникасын бұзуды бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Армангүл. Рахмет, Жақсыбек.